Қақаған қар аралас соғып боран, ел үрей көк найзалы жау торыған. Байғара Жамбыл ханда мен туыппын, Жамбыл деп қойылыпты атым содан. Жыр алыбы Жамбыл биыл 175 жасқа толып отыр. Ақын атамыз 1846 жылы 28 ақпанда осы Жамбыл облысы Жамбыл тауының етегінде дүниеге келген. 100 жыл өмірінің 85-ін өлең жырмен өткізген. Жамбылдың шығармашылық өмірі 19 ғасырдың 70 жылдары басталған. 20 ғасырдың Гомері деген бағаға ие болған ақын атамыз әрі эпик, әрі айтыскер ақын, абыз жырау, әрі жауынгер жыршы болған. Ол шын мәніндегі биік парасатты өнерпаз, азаматтық саяси поэзияны қалыптастырушы. Оның көптеген өлеңдері бар. Мысалы, Шағым, Жылқышы, Шәбденге, Сәт сайланарда, Патша әмірі тарылды, Зілді бұйрық сияқты өлеңдерінде атамыз елдің әлеуметтік саяси өмірін көрсетеді. Ақынның Өтеген батыр, Сұраншы батыр, Көрұғлы, Бақ, Дәулет, Ақыл деген дастандары бар. Жамбыл жырдың толассыз бұлағы, өшпес өнегесі, тозбайтын асылы. Ол жасампаз ұрпақпен сырласындай, қимасындай мәңгі бірге жасай береді. Жамбыл Жабаев 1846 жылы 28 ақпанда Жамбыл облысы Жамбыл тауының етегінде дүниеге келген. Топырақ бұйырған жері Алматы облысы Ұзынағаш елді мекені. Шыққан тегі Шапрашты елінің екі руы. Жамбыл Жабаев, атаның әлтия. Ал қуаныш, сені етейін жұбаныш, алғадайым өлген соң, боп кетіп ем жылағыш. Ата деп келгесін, айналайын, алайын, ақ бетіне өткен соң, жүрегімді жамайын. Ермек болып отырсаң, мен бір әнге салайын, көңілімді шат қылсаң, көтеріліп қал. Жамбыл Жабаев қымыз. Үйірілген қышқыл тәтті сарығымыз, ауруға ем, сауға қуат дәрігіміз. Ыстықта ұрттар сусын таппағанда, ерте кеш байлар ішкен кәрі қымыз. Ашыған кең сабада алтын қымыз, бай биге жаттық берген салқын қымыз. Айтушек іштен алып саған қарғыз, кедейге келмегенде шартың қымыз. Байда бар, жарлыда жоқ тартым қымыз, көз сатып бардан ішкен халқым қымыз. Байлардың сабасында Аллахыттап, кедейдің торсығында там-тұм қымыз. Сапырған жайлау жайлап байлар қымыз, шақырып бірін-бірін тойға қымыз. Кеңейтіп жуан қарын май қосуға, сар тұздық көз етімен шайнар қымыз. Үстіңнен дабыл ұрып желі қымыз, еңбекші ел аттанғанда кегі қымыз. Байды қуып алуға малын тартып, беретін ет пен езіт сені қымыз. Жамбыл Жабаев балаларға. Балалар, аман басың шырақтарым, майысып көлге біткен құрақтарым. Жүрмесе месендесіп тұра алмаймын, ішінен асып бетсе бір аптам. Қонаққа келді міне Жамбыл атам, сан жылдар жүк көтерген бүкіл жотам. Қарт бабаң дәуіріне мейір қанған, қуанып жастығына сендей бодан. Білемін, өмірлерің тұрған жайнап, күндіз түні жастық үшін жарық сайлап, ай жұлдыз күннің көзі желменен су, бәрі де сендердікі әлемге айғақ. Ленинградтық өренім, мақтанышым сен едің, Нева өзен секілді, уағындай көремін.
Бөріне қарасам, көмкерген су көлемі, өркеш жарасқан шоқылардай дер едім. Сабыр ұлған көктеңі шомыл тіріп кемерін, шамы күнде жайнаған аспанға үйір бойлаған. Арқа тұтып алыста айбының деп ойлағым, жасағам жоқ өмірді жау сойқанын көргелі. Жамбыл Жабаев өсиет. Ой-хой дүние серуен, адам бір көшкен керуен. Дүниені қызық қалдырып, асамыз өмір белінен. Бірсе лебі шықса жоқ, қауіп етіңдер өлімнен. Қылыш байдан таралып, сөз нұсқасы келінген. Дос жарынға кемтаға қайырлы бол делінген. Қылған қайыры болмаса, не кетесің өмірден? Дәулетіңе не пайда, таусылмастай көрінген. Мұраң сол болар, қол қайғыға берілген. Басқа дүние бірі де білмейді кезінен. Көп қағат тең келмейді бір сұңқарға, көп жылға тең келмейді бір тұлпарға. Жақсының әрқашында жөні бөлек, жама адам жарымас бір қамтарға. Алматы, енді менің арманым, сол қыраны секілді Балтықтағы ерлерім. Сыйлық алып не түрлі, келгендерін көргенмін, бірге тойлап тойымды, бірге көрген серуенім. Немерем мен шөберем, бесігіңді сендердің, жастайынан үйренген, білім, ұлым өрнегін. Бүгіп жамбыл тыңдаса, естиді жау келгенін, есігіне тазаласып, сұқты обыр өлменің. Жабайып сыртанға, қытрәлі құлшыннан құлаш ұрған сырттайым. Жерді болжап күн шалған, жүргеніңді ұққанмын. Қытрәлі Есімбек, Иран тайлы сабаған, ер туған ол десін деп, бір кәдеге жараған. Маманының өрені, тиын-тебен санаған, құтылыпсың кетіпсің, солар жапқан жағадан. Енді нет етіпсің, кім кірмеген қаладан, сенде қазаға шығар,